Қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов, Әзербайжан қорғаныс ведомствасының басшысы Зәкір Ғасановпен кездесті. Тараптар екі елдің флоттары арасында әріптестік орнату мәселесіне ерекше көңіл бөлді. Министрдің айтуынша, Каспий маңындағы мемлекеттердің президенттері қол қойған шарттар бойынша әрі қарай жұмыс жүргізіп, теңіз жағалауындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету қажет. Осы орайда Иманғали Тасмағамбетов әзербайжандық әскерилерді келер жылы Астанада өтетін КАДЕКС 2016 халықаралық көрмесіне қатысуға шақырды. Важно уделять внимание установлению тактических контактов. Қазіргі таңда Қазақстан мен Әзербайжан флоттарының арасында тактика жағынан тәжірибе алмасу үлкен маңызға ие. Бұл шара Каспий маңындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қажет. Мұндай әрекеттер мемлекеттер арасындағы келісімдерге толығымен сәйкес келеді. Нашего сотрудничества. Біздің ынтымақтастығымыздың әлеуеті өте жоғары. Оны әлі де тиісті деңгейде қолданып отырған жоқпыз. Сондықтан әріптестігімізді нығайту үшін бар күшімізді салуымыз керек.